Қарағанды облысындағы Ботағара кентінде екі қабатты 12 пәтерлі үйде газ жарылды. Жарылыс салдарынан үйдің үстіңгі 4 және бірінші қабаттағы 3 пәтеріне зақым келген. Қолда бар ақпаратқа қарағанда үйінде астынан 2 адамның денесі табылған, 5 адам құтқарылды, оның 3-і аудандық ауруханаға жеткізілген. Оқиға орнынан әріптесіміз Дәуренбек Бағдәулетұлы тікелей байланысқа шығуға дайын. Дәуренбек, қайырлы таң. Қазіргі ақпаратпен бөлісеңіз. Иә, әріптестер, біз қазір мына осы апат болған үйге келіп жеттік. Өкінішке қарай 2014 жылы салынған бұл үйлер дәл осы үйде ғана орталық жылу жүйесі болмаған екен. Осындағы тұрғындар пешпен жылынып отырған, мына дәл апат болған үй екінші қабаттағы. Ол үйде жөндеу жұмыстары жүріп жатыпты. Иесі осы жөндеу жұмыстарына керек болу үшін газ баллондарын бірін алып келгенде, сол жанып тұрған пештің маңайына қойса керек жылынсын деп. Осының салдарынан жаңағы жарылыс болған. Енді дәл қазіргі ақпарат бойынша өздеріңіз айтып өткендей 7 адам бар зардап шеккен. Олардың 4-і осы Бұқаржау ауданына қарасты орталық ауруханаға жеткізілді. Оның 1-і түнгі сағат 1-лер шамасында табылды. Ол жарақат алған 3-4 жастағы бала. Қазір оның денсаулығына зиян жоқ. Одан өзге зардап шеккен тағы да 2 баланы дәрігерлер қарап жіберді. Ал шамамен 1973 және 1974 жылғы ер адам мен әйел адамның мәйітін құтқарушылар осы жерден шығарған болатын. Қазір осы үйіндіні әлі де ашу, тазарту жұмыстарын құтқарушылар жүргізіп жатыр. Жаңа мен айтып өттім ғой, деймін, Бұқаржау ауданындағы осы екі қабатты үйлер 2014 жылы пайдалануға берілген екен. Тек қана осы үй орталық жылу жүйесіне қосылмаған. Әзірге мендегі бар ақпарат осы. Бұдан өзге мен қазір сіздер рұқсат етсеңіздер осында Аманбек Бейсенбаев деген төтенше жағдайлар департаменті басшысының орынбасары жүр. Сол кісіден де бірнеше сауал қойып сұрап өтсем деп едім. Аға, келіңізші. Аманбек Бейсенбаев төтенше жағдайлар басшысының орынбасары. Аға, бірнеше сұраққа жауап беріңізші. Шамамен не себепті болған, тағы да бір қайталап өтіңізші. Апаттың себебі неде? Өздеріңіз білесіздер, қазіргі оқиға орнында көріп тұрғансыздар. Мына тұрғын үйде газ баллонның жарылысы орын алды. Екінші қабаттарына орналасқан 10-шы пәтерде болған. Тұрғын үйде, ол пәтерде адамдар тұрмаған, бірақ екі азамат, Өзбекстан азаматын үйдің пәтерде ремонт жасау үшін сол жерде жұмыс жасап отқан болатын. Оны үй иесінің айтуы бойынша осылай ақпарат алдық. Қазіргі таңда жарылыс орнында 5 пәтер жартылай зақымданып, 2 пәтер мүлдем жарамсыз, 300 квадрат метр осы қираған ғимараттың тұрғын үйдің. Сонымен қатар қираған жерде 7 адамның шығарылды. Оның 2-і өкінішке орай қаза тапқан. 5-і қазіргі таңда ауруханаға жеткізілді. Тиісті медициналық көмек көрсетілуде. Рахмет, рахмет аға. Мен өз кезегімде айтып өтейін. Дәл қазір осы оқиғаға байланысты жедел штаб құрылды. Сондай-ақ оқиғаның себеп салдарлары әлі де анықталып жатыр. Шамамен 100 адам осында төтенше жағдай болғаннан бері жұмыс істеген болатын. Өздеріңіз көріп тұрғандай әлі де жұмыс жалғасып жатыр. 30-ға жуық техника тартылған. Әзірге бар ақпарат осы мендегі. Алдағы уақытта қосымша ақпараттар болатын болса әріптестер жеткізіп тұрамын өздеріңізге. Дәуренбек, мынандай ақпар бар ма? Енді осы үйдің тұрғындары қайда орналастырылды? Оны сұрадық. Көбінде мына басқа пәтерлердің тұрғындары туыстарына кеткен екен. Енді көбісінің ағайын туыстары болса керек осында. Көбісі туыстарына. Ал енді баспанасыз далада ешкім қалып қойған жоқ. Жергілікті атқарушы билік бар. Барлығын жаңағы баспанамен уақытша тұру мен қамтамасыз етіп жатыр. Айтпақшы, жаңа мен орай келгенде сұраған, бұл енді тұруға жарамды ма, жоқ па деп. Бұл енді ең бірінші қазіргі жағдайды сейілтіп алу керек, қазір жұмыс істеу керек. Одан кейінгі жаңа құрылған жедел штаб бар, одан кейін алынатын экспертиза бар. Олар алдағы уақытта анықтайтын болады осы мәселені. Үй тұруға жарамды ма, жоқ па. Енді қарап түсіңде қайрат, тұптыра үй ортасынан жарылған ғой, міне екінші қабаттағы. Екінші қабаттағы үй асты, міне үй қаққа бөлінген. Бұл екі кіреберісті, әрбір кіреберісте 6 пәтері бар, сонда барлығы 12 пәтерлі үй, екі қабатты. Жақсы, Дәуренбек, ақпарыңа рахмет. Өзіңмен тағы да тың ақпараттар күтеміз. Құрметті көрермен, Қарағанды облысынан тікелей байланысқа шыққан әріптесіміз Дәуренбек Бағдәулетұлы.